Биылғы ақпанда үкімет ауысып, Олжас Бектенов премьер-министр болған сәтте қаржы полициясында қолтаңбасы қалған кәнігі маманның тәжірибесі сыртқа кеткен активтерді қайтаруға аса қажет дегенбіз. Нәтиже жаман емес сияқты. Осы аптада үкімет басшысы заңсыз емделген активтерді мемлекетке қайтару мәселелері жөніндегі комиссияның кезекті отырысын өткізіп, комиссия мемлекетке тағы 235 миллиард теңгені қайтарды. Аталған қаражат қаржы министрлігінің шотына аударылады. Бұдан бөлік жер қойнауын пайдаланушы кәсіпорындардың акциялары, жер телімдері және Алматыдағы әкімшілік ғимарат мемлекеттің меншігіне өтеді. Сондай-ақ комиссия заңсыз дүние мүлік пен қаражатты қайтаратын тұлғалармен жалпы құны 28 миллиард теңгеден астам инвестициялық және әлеуметтік жобаларды іске асыру туралы келісімдер жасауды қолдап отыр. Себебі қайтарылған қаражатты ел экономикасына қайта инвестициялау заңда көзделген талаптардың бірі. Жалпы биыл жыл басынан бері комиссия жүргізген жұмыстардың нәтижесінде мемлекетке 325 миллиардтан астам теңгенің активтері қайтарылған екен. Олардың ішінде 13 мың гектар жер, тарихи мәдени мұраға байлықтары, қымбат зергерлік бұйымдар да бар. Ал активтері кері қайтарылған олигархтардың қатарында Қайрат Сатыбалды мен Қайрат Боранбаев және Болат Назарбаевтың есімдері аталады. Айта кетейік, былтыр қаржы полициясы 1 триллион теңгеден астам заңсыз қаражатты ел игілігіне қайтарған болатын. Оның 160 миллиард теңгесі Австрия, Лихтенштейн, Біріккен Араб Әмірліктері мен Түркия сияқты елдерден оралған еді. Сюжетке назар аударайық. Соңғы 5 жылда Қазақстан үлкен саяси экономикалық трансформация жолына түсті. Көп оң өзгерістің бірі байыған үстіне байы түсуді ойлағандардың заңсыз активтерін қайтаруға президенттің пәрмен беруі. Украина у народа, у государства деньги зачастую тратились впустую. Ну, например, на предметы роскоши. Мемлекет басшысы 2 жыл бұрын Қазақстан байлығының тең жартысы бар жоғы 162 адамның қолында деп мәлімдегенде елде қуанбаған адам қалмады. 30 жыл бойы мемлекеттік қанап, бюджетті тонап, елдің емес жеке қамын ойлаған олигополиялық топтың бұрынғысынша қазынаны қарпып жеуін тоқтататын кез келді деп қуандық. Жайғаны айтылмады. Заңсыз активтерді қайтару туралы заң қабылданып, оған былтыр президент қол қойды. Содан бері мемлекетке 1 триллион теңгеден астам қаржы қайтарылды. Помимо денежных средств государства. Қайтарылған қаржылай емес активтердің ішінде қонақ үйлер, бизнес орталықтар, элиталық жер учаскелері, сауда үйлері, бағалы зергерлік бұйымдар да бар. 1 триллион теңгені бас прокуратура бастаған құқық қорғау органдары мемлекетке қайтарды. Шетелдік серіктестердің көмегімен 589 миллион ақш доллары көлемінде қаржы бюджетке қайта құйылды. Бас прокуратура 2 жыл ішінде қолды болған құны 41 миллиард теңге 545 мың гектар жер учаскесін мемлекет меншігіне қайтарды. Жоғарғы сот олигархтардың пайдасына шешілген 29 сот актісі бойынша қайта шешім шығарды. Осылайша Байшонжардың қолында кеткен кірме және магистралдық темір жол нысандары мемлекетке өткізілді. Заңсыз актив дегенде бірден қос қайраттың ісін айтамыз. Сатыбалды мен Боранбаев қымқырған қыруар қаражат бюджетке қайта оралды. Значительная часть возвращенных активов. Заңсыз активтердің басым бөлігі Қайрат Сатыбалдының үстінен қылмыстық іс қозғалғанда қайтарылды. Биылғы жылдың 2 ай ішінде ғана 185 миллион доллар қаражат, яғни 82 миллиард теңге қазынаға құйылды. Қаржы мониторингі агенттігінің мәліметінше мемлекет шығынын өз еркімен өтеген үшін бостандыққа шыққан Боранбаев мемлекетке 134,5 миллиард теңгенің активтерін қайтарған. Қылмыстық іс тоқтатылмағандықтан бұл сома әлі өсуі мүмкін. Бір күні мұнай кен орнын, бір күні қонақ үй, кеңселерді, біресе осынша миллион долларды. Заңсыз активтерін бірден емес осылай біртіндеп берген Боранбаевтың кейсі қоғамда енді қайтармаған несі қалды деп келемежге айналғаны есімізде. Только в рамках уголовного дела в отношении Қайрата Боранбаева. Қайрат Боранбаев негізгі қылмыстық іс бойынша 15 миллиард теңге қайтарған. Одан бөлек бизнесмен мемлекетке өз еркімен 120 миллиард теңгенің активтерін өтеген. Оның 30 миллиард теңгесі банк шоттарында бұғатталып білім беру жүйесін қолдайтын қорға құйылды. 90 миллиард теңгесі мүлік есебінен. Қайтқан қаржының қайырын көретін күн туды. Қазір осы жемқорлардан алынған 150 миллиард теңге ақша инфрақұрылымдық жобалар қорына салынды. Оның 100 миллиард теңгесі 60 мектепті салуға жұмсалды. Направленный бюджет.
Қаражаттың басым бөлігі бюджетке аударылды. Бір бөлігі Қазақстан халқына қорына да жіберіліп жатыр. Жылжымайтын мүлік түріндегі кей активтер әкімдіктерге берілді. Бизнес, әкімшілік орталықтар, квазимемлекеттік сектордың сенімді басқаруына тапсырылды. Бас прокуратураның заңсыз активтерді қайтару жөніндегі комитетінің құрылғанына жарты жылдан сәл асты. Олар осы аз уақыт ішінде күмәнді деген көп активтің ізіне түсіп үлгерген. По решению комиссии уже включили ряд субъектов в реестр. Бірнеше нысан реестрде бар. Ел ішінде 1 мыңдай шетелдерде 100 шақты субъект бойынша тексерісті бастадық. Қолымызда 460 миллиард теңге көлеміндегі күмәнді құнды қағаздар жайлы мәлімет бар. Президент тапсырмасымен құрылған заңсыз активтерді қайтару жөніндегі комиссия тағы 235 миллиард теңге мемлекетке аударады. Оның ішінде жер телімдері және Алматыдағы әкімшілік ғимараты да бар. Бұл жайында премьер-министр Олжас Бектенов өткізген отырыста белгілі болды. Айта кетейік, сәуірде қосымша 40 миллиард теңге қазынаға түскен, оның дені тасқын салдарын жоюға бағытталады. Механизмы возврата активов. Біздің заңдағы механизм әділетті. Германия, Франция, Ұлыбритания секілді кез келген елді алып қарасаңыз, активтің заңсыз екені дәлелденсе, әйшей демей тәркілей салады. Біздікі оның қасында демократиялық жолмен жасалып отыр. Сонымен әлдекімдердің ондаған жылдар бойы қолды еткен, біздің сізбен, яғни халықтың қазынасын қайтару ісі жылдам жүретін процесс емес, бірақ президенттің пәрмені бар, саяси жігер де берілді. Демек, іс тоқтамайды. Индира Жылқайдарова, жеті күн.